Алғаш рет өңірлік резервке жастар қабылданды. 1 наурызда іріктеу басталып, өтінімдер қабылдана бастаған. Оған еліміздің аймақтарынан 6 айда 634 өтінім келіп түскен. Нәтижесінде Түркістан өңірінен 30 үміткер таңдалып алынған. Мемлекет басшысының бастамасымен еліміздің әр өңірінде алғаш рет жас талантты жастар арасында жаңашыл ойлайтын жас басқарушылардың тобын қалыптастыру мақсатында ағымдағы жылдың 1 наурызынан бастап өңірлік кадр резервіне іріктеу жүргізілді. Оған еліміздің аймақтарынан жоғарғы білімді кемінде 3 жыл жұмыс өтілі бар 35 жастан аспаған 634 адам қатысуға өтініш білдірген. Барлығымызға белгілі, ағымдағы жылдың 1 наурызынан бастап барлық еліміз бойынша облыстарда облыс маңызы бар қалалар және Астананың әкімдіктері жанынан өңірлік кадр резервіне іріктеу басталған болатын. Жобаның негізгі мақсаты жас басқарушылардың өңірлік пулын қалыптастыру және өңірде дамытуға талантты жастарды тарту. Іріктеуді облыстық республикалық маңызы бар қала Астананың кадр комиссиясы жүзеге асырды. Комиссияның төрағасы облыс әкімі, комиссия төрағасының орынбасары мемлекеттік қызмет істері агенттігінің аумақтық бөлімшелерінің басшылары және мүшелері облыс әкімі аппаратының басшысы, облыстық мәслихаттың төрағасы және облыстық тексеру комиссиясының төрағасы болып табылды. Комиссияның жұмыс органы болып мемлекет қызмет саласындағы уәкілетті органның аумақтық бөлімшелері өз қызметтерін атқарды. Өңірлік резервке алынған адамдарды сайланатын лауазымдарды қоспағанда Б корпусының әкімшілік мемлекеттік лауазымдарына орналасу алуға құқықтарына ие болды. Іріктеуге 35 жастан аспаған жоғарғы білімі бар және жұмыс өтілі 3 жылдан кем емес Қазақстан Республикасының азаматтары жіберілді. Іріктеу келесі бағыттар аясында жүзеге асырылған болатын: индустрия және өнеркәсіп, экономика және қаржы, әлеуметтік сала, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық және инфрақұрылым, цифрландыру, агроөнеркәсіп кешен және жер қатынастары саласында жүзеге асырылды. Сонымен қатар салалық бағыттар мен резервшілердің нақты санын өңірдегі әлеуметтік экономикалық жағдайды және мемлекеттік басқару жүйесін дамытудың басымдықтарын ескере отырып өңірлік кадр комиссиясы айқындады. Құжат тапсырғандардың арасынан 297 адамның құжаты қабылданып тестілеу кезеңіне жіберілді. Одан оң нәтиже көрсеткен 110 кандидат жеке қасиеттерін бағалау кезеңіне жіберілді. Нәтижесінде Астана қаласында өткен құзыреттілікті бағалау кезеңіне қатысуға 62 кандидат мүмкіндік алған. Осы құзыреттерді бағалау кезеңіне жіберілгендердің арасында 50 кандидат іріктеудің құрылымдық сұхбат кезеңіне жіберіліп, бұл кезеңде кандидаттар өздері таңдаған салалық бағыттарға сәйкес дайындаған жобасын қорғап, өз идеясы мен мақсат мүмкін болу проблемаларды күтетін нәтижелерді түсіндірді. Бірінші кезең мына құжаттарды қабылдау, яғни осы ағымдағы жылдың 1 және 31 наурыз аралығында еліміз бойынша аталған іріктеуге кандидаттар өз құжаттарын тапсырған болатын. Оған өздерінің мына Қазақстан Республикасының азаматының жеке куәлігі мен паспорттарын көшірмелерін және мынау жоғары білімін растайтын құжаттардың көшірмелерін және жұмыс өтілін растайтын құжаттардың көшірмелерін тапсыра отырып өңір.пкрезерв.gov.kz сайтында өтінім білдірді. Ол өтінім республика бойынша 11505 адам құжат тапсырса, біздің облысымызда 634 кандидат өз құжаттарын тапсырды. Әрбір кандидат жеке кабинетіне барлық құжаттарын тапсырғаннан кейін жаңа жоғарыда айтып өткендей өзінің өңірін және салалық бағыттарын таңдады. Аталған өңір мен саланы таңдағаннан кейін басқа сала немесе басқа өңірді таңдауға жол берілмейді. Үміткерлер құжаттарын тапсырып болғаннан кейін екінші кезең заңнаманы білуге арналған және жеке қасиеттерін бағалаудан тестілеуден өтті. Яғни бірінші ол екі блоктан тұрды. Бірінші блок заңнаманы арналуға тестілеу, Қазақстан Республикасының конституциясын, мемлекет қызмет туралы заң, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң және мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексін
білуге арналған тестілеуден тұрды. Жалпы 55 сұрақ қойылған, 55 мин уақыт беріліп. Бұл жерде еліміз бойынша 5354 кандидат тіркелсе, оның 297 біздің облыстың кандидаттары болып табылды. Соның екінші блогына жеке қасиеттерін бағалауға арналған тестілеу. Ол тестілеудің заңнаманы білуге арналған тестілеуден өткен кандидаттардың 50% жіберілді. Тестілеу стресске төзімділік, бастамашылық, жауапкершілік, қызметті тұтынушыға бағдарлану және оны хабардар ету, парасаттылық, өзін-өзін дамыту, жеделдік, ынтымақтастық және өзара іс-қимыл кандидаттардың өзге де қасиеттерін анықтауға арналған тапсырмалардан қамтыды. Бұл жерде де оларға жалпы 90 минут уақыт берілген. Соның ішінде 2433 кандидат республика бойынша жіберілсе, біздің облысымызда 110 кандидат жіберілді. Одан кейін үшінші кезең, мынау құзыреттерді бағалау кезеңі. Бұл кезең аталған кандидаттар Астана қаласындағы мемлекеттік басқару академиясына офлайн түрде бару арқылы жүзеге асырылды. Конкурсқа қатысушылар ол жерде олардың мінез-құлық индикаторының жиынтығы арқылы белгілі бір құзыреттерін, яғни белсенділігін, қызметті басқару, мәселелерді талдау және шешу, көшбасшылық, сенімділік сияқты өздерінің топта және жеке жаттығуларда жұмыстарын анықтаумен жүзеге асырылды. Бұл жерде кандидаттардың мінез-құлқын сертификатталған сарапшы бағалаушылар бақылап анықтап отырды. Құзыреттілікті бағалау рәсімінің ұзақтығы 6 және 8 сағат аралығын құраған. Астана қаласында өткен құзыреттерді бағалау кезеңінде республика бойынша 1031 кандидат жіберілсе, соның 62 кандидаты Түркістан облысының тиесілі. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдың төрағалығымен өткен мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің үйлестіруімен өткен іріктеудің қорытындысында отырыстағы өңірлік кадр комиссиясының шешімімен 30 адам резервке іріктеліп алынды. Бұл туралы ақпарат департаменттің және Түркістан облысы әкімі аппаратының сондай-ақ өңір резерв gov.kz сайтында жарияланды. Енді мына төртінші кезең жақында болып өтті. Мына комиссияның құрылымдық сұхбаты. Яғни кандидаттарға өздері таңдаған салалық бағыттары бойынша жобаны презентациялау форматында өткізілді. 5 слайдтан кем емес, 5 минуттың ішінде өздерінің ұсынатын идеясы мен мақсаттарын, оны іске асыру кезеңдерін, проблемаларды және күтілетін нәтижелерді ашты. Іріктеудің ашықтығын қамтамасыз ету үшін құрылымдық сұхбат жүргізу кезеңіне өңірлік резервке қоғамдық бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдар, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері және бизнес қауымдастықтарының өкілдері мен салалық сарапшылар тартылды. Құрылымдық сұхбат кезеңіне 50 кандидат жіберілді, оның екеуі өздері бас тартты. Қалған кандидаттар ағымдағы жылдың 20-21 тамыз аралығында облыс әкімдігінің жанында өткен комиссияда сарапшылар мен қоғам өкілдерінің алдында өздерінің жобаларын қорғады. Бесінші кезең, соңғы кезең, яғни комиссияның отырысында резервке кандидаттарды қабылдау туралы ұсыныс шығарылып, үздік деп танылған 30 кандидат Түркістан облысының өңірлік кадр резервіне қабылданды. Өңірлік кадр резервіне алынғандардың ішінде мемлекеттік қызметшілер, жеке және квазисектордың жұмыс жасайтын және келісімшартпен жұмыс жасайтын азаматтар, сонымен қатар жұмыссыз болып табылатын адамдар да резервке қабылданды. Бұл ретте резервке алынған адамдар сайланатын лауазымдарды қоспағанда жергілікті атқарушы органдардың Б корпусының мемлекеттік әкімшілік лауазымдарына Қазақстан Республикасы заңнамасында белгіленген тәртіппен және шарттарда орналаса алатын болады. Өңірлік резервке алынған адамдардың тізімі Түркістан облысы әкімдігінің және агенттіктің интернет ресурстарында, сондай-ақ онлайн платформаларда жарияланды. Резервке алынған азаматтар 2 жыл бойында резервте тұрады
Және айта кету қажет, іріктеу мемлекеттік қызметтер агенттігінің бастамасымен аумақтық департамент және облыс әкімдігімен бірлесіп өткізілді. Осы резервке алынған азаматтарға сәттілік тілейміз. Ақерке Құдайберген қызы, ғалымжан Ерназар, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі үшін.